Иә, салам, жігерлер, қалайша? Сіздермен бірге болған мен Читер Файл, достар. Бүгін біздер Майнкрафт ойнауды жалғастыратын боламыз. Біздер алдыңғы серияда, естеріңізде ме, желез бұзып, желез бір желез бұздық та, кейін мына жерге тұрып видеоны аяқтадық. Иә, достар, енді біз сол серияны жалғастырайын деп жатыр. Мына железіміз до конца. Достар, содан кейін тағы біраз ойнады дейтін шығарсыздар. Мен бірдеңе айтайын сендерге: мен Ютуб арнамда вообще мен жалғастырып ойнамаймын. Ютубқа арнайы бір жер ашамын ба, соны вообще жалғастырып ойнамаймын. Өйткені, себебі, достар, өйткені мен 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 ай, өйткені мен не істеймін, не деуші еді, мен басқа өзімнің мирімде ойнаймын. Менің өзімнің бір мирім бар, қала соғып жатырмын. Соны мен сендерге қала соғып болғаннан кейін көрсетемін, достар. Видеодан алыстамаңыздар, бірақ бүгін емес, кейінірек көрсететін шығармын. Сіздер ренжімейді деген ойдамын, ренжімейтін шығарсыздар. Егер де сен ренжімесең, лайк басып, подписка жасап кет. Ал ренжісең, жасамай ақ қой. Сен ренжімейтін деген ойдамын. Мен қаланы тезірек, барынша тезірек соғуға тырысып жатырмын сендер үшін. Достар, лайк басып кетіңіздерші, өтінемін. Лайк басасыздар ма, подписка жасайсыздар ма? Онда демек, сен лайк басып, подписка жасасаң, демек, сен красавчиксің. Иә, достар, енді біз жүріп бара жатырмыз, бара жатырмыз. Не бар екен бұл жақта? Мынау құмның жанына соғайын ба? Дұрыстап соғайын ба, соқпай ақ қояйын ба? Комментке қалдырып кетіңдерші. Соқпа десеңдер, соқпаймын, соқ десеңдер, соғамын. Давай, соға салмаймыз ба? Терезе қажет болса, осы жақтан ала саламыз. Сендер терезені көбісі қалай жасайтынын білмейсіздер ғой. Ал ендеше біз осы құмның жанына жасайтын боламыз. Вообще то құмның үстіне, мына жерге жасамаймыз ба? Осы жерлерге жасаймын мен. Иә, осы жерлерге бүйтіп, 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 бүйтіп. Достар, дәу қылмай ақ қояйын әзірше. Бір кішкентай бізге үй жеткілікті. Иә, сендер ойлайтын шығарсыңдар, не үшін кішкентай деп. Өйткені менде ағаш ондай қатты көп емес. Мен еще үйім кішкентай болғанымен, екі этаж, сосын менде ағаш көп кетіп қалады. Достар, сендер ренжімейтін шығарсыздар. Егер ренжімесеңдер деп қайта қайта айта беремін. Ренжімесеңдер, осындай саламын. Ренжісеңдер, келесі бөлімде дәу қылып соғуға тырысамын. Келесі бөлімде мен біраз ойнайтын боламын. Өйткені дәу соқ десеңдер, үлкен үй соқ десеңдер, мен ойнаймын, ағаш жинай тұрамын. Мен ешқандай гамет бір творческий дегеннен алмаймын, бәрін өзім топор жасап, сөйтіп аламын. Мен келесі серияны ойнайтын шығармын. Дәл бұл жерден жалғастырмаймын енді. Өйткені мен, сендер айтатын шығарсыздар, дәу үй соқ деп. Ал мен соғатын болсам, осыны үлкейте саламын жанын бұзып. Содан кейін, достар, мен біраз ойнаймын, ағаш жинаймын. Сосын ағаш жинап болып, бір резко видеоны ашатын боламын. Ой, камераны қосатын боламын, видео бастайтын боламын дегенім. Енді мен көп сөйлеп кеттім. Достар, біз 5 дегенде екі этажымыз да дайын болады. Бір, екі, үш, төрт.